Мераба, мераба, селям алейкум, урметли достлар, саба шерифлеріңіз қайырлы олсын. Эфирде Оян халқымен программасына сейір етесіңіз. Бүгін енді май сайының 3-ші күні 2017 сене вечер шымбе. Көргеніз кебі затен, мен сізге емде вады еткенім кебі, жума күні бізім студиямызда енді Дениш Мелев олды. Мана алып бара жүй оларақ дабыр инсан қошылды. Бұлидия Полянская, тақтим етен бұйырмыз. Доброго ранку всім телеглядачам. Сьогодні я допомагатиму гульцом та й надалі допомагатиму. Я буду виконувати роль української ведучої, що, власне, мене дуже тішить. Доброго ранку. Ахихат, индер, урметли достар, бізім Оян халқымен программасының форматы біраз денішті енді аңлағаныңызға көре. Біздерде енді екі тілде программ алып барылажық. Бұл қырым татар тілінде ве украин тілінде украин халқы үшін айры бір хусусиет олмасы керек деп айттылар. Шо себептен мұна лида да қатенде қырым татар тіліне деп ек яқшы біле. Қырым татар тілінде, украин тілінде бірабірлікте сізін үшін мерақлы мәліматларына ве левқаларына тақдим етежекміз деп умут етем, ве диқатыңызды жетпесе жектір деп умут етем ақатенде. Так, власне, задля того, аби жителі України та Криму не забули державну мову, я виконуватиму роль української ведучої. Саба шерифлеріңіз қайырлы олсын, Оян халқымен программасы башлады. Енді бұл ұратлық күнлерінде сол инсандар неқадар оянмаға істемесе де, ләкен енді келініз оянайық, сағат 7:05 дақиқа кешмекте гүзел музыкал бақшыш біздеріні ояндырсын. Прокидайтеся разом із нами та гарною музикою.
Бирда, селям алейку, мерки СГ. Всім, хто щойно до нас приєднався, доброго та веселого ранку. Ви щойно прослухали музику від діджея Бебека. І ми з Гульсум раді вітати вас знову з нами. Бізлерге тек шымды қошылған ларға, саба шерефлеріңіз қайырлы олсын, азиз достлар. Уятыңыз, озлеріңізні, беденізні, аңсыңызны, ве белкеде дату шекте олған дегер қоранта азаларыңызны. Келіңіз бері берлікте қавелерімізні пүшірейін диджей Бебекнің ижырасында гүзел музыкаль бақшыштан сонра балаларының аудиториясына кенеді экранларының башына желп етмеге чақырам. Кешімді біз мультфильмны тақдим етмеге істейміз. Так, для наших наймолодших телеглядачів ми радимо дивитися мультфильми на рідній кримсько-татарській мові. Ама ғаліба, бүгін біз асылда тәрджімесіз, садыджі сесілі мультфильмлерді баға жақымыз деп теклеф әте режиссерымыз. Келіңіз бақай қазіз, достлар. Дивимось. Гумча!
Мало. Сападан буздолапларыңызна чыққан вақытта мұқай толыңыз, азиз достылар. Анда бөлі емушілер өзінден өзін үшінден чыға білі. Будьте дуже уважні, коли ви відчиняєте ваш холодильник зранку, тому що, як ми бачили, дуже цікаве життя в наших продуктів, поки ми спимо. Ешті, урметлі достар, программамызды девами тек келініз бер-берлікті енді күннің тарихіне бақайық. Бүгін енді май сайының 3-ші күні 2017 сеневе иш афтасының ортасы чаршембе. Бүгінді не демек чаршембе? Бүгінді иш афтасының ортасы да файл олмақ керек. Емді санкер атлы күнлеріне біразда яқынлашамыз. Так, власне, вже половина тижня пройшла робочого, але налаштуватися на роботу досить нелегко, тому що після вихідних, вже перед вихідними, треба трошки сконцентруватися та дочекатися нарешті вже суботи, п'ятниці. І, власне, сьогодні 3 травня, середа. Веб бүкіне келініз бақайық асында тарихта не олған, ондан әвелі бұ айын шу күн мили байрамлар ве халқара күнлерді қайд етілі екен. Месал оларақ бүгіне халқара серпеслік созы күні деп айтмақ мүмкін. Қайд етілі да бөйлі мирақлы қарар алынған еді орметлі досларым. 1994 сенесі Бірлешік Милетлер Тешкілятының Генерал Ассамблеясы тарафындан алынған қарарға көре, іште күтлеве информацион вастылары, іште озны, қатінде сербес шекілде ве доғру шекілде язған мақайлеріні айтқан сөзлеріне диқат айырмақ кереклер ве пропаганданың бір қысмы олмамасы үчін бойлі декларация қабыл етілген еді. Ве асылында Бірлешік Милетлер Тешкілятының генерал секретарі Ер-Ил бойлі чықышта болына ве күтлеви информацион басталарыны асылында үште сербес ве ақиқи мәліматларыны бермек үчін чағыра ки өзлері біле күтлеви информацион Салара затим був бір сесіятер. Звісно, День незалежності та справедливого друкування, День ЗМІ. Власне, достовірно та правдиво доносити до людей інформацію – це основна задача всіх ЗМІ. Крім того, сьогодні, власне, День мовчання. Це, звісно, не про нас, Гульсум, але з 1996 року запровадили таку традицію мовчати в сьогоднішній день на честь замовчування дискримінації фізичного та морального насилля. Бо Вірджинія університетінің бір студенті Марія Пулузетті, він дохозі з 96-ти сенесі, ште бу ақсызлықларға, віадалесізліклерге қаршы бойлі протесту акциясына теклів еткенеді, ште бу сенеден башлап,
ерсене сусқынлық күні, сүкінет күні қайды етілі екен веб-бойлі адесе де қабыл етілген еді. Як ми бачимо, власне, всі рушійна сила кожного народу – це його молодь. Адже, власне, ми молодь, за нами майбутнє, і тому ми маємо відстоювати свої права, права всіх інших, тих, кому потрібні. Асында, білесіна, мені башласа, яшлардан башлай затен. Емджен колсын, ем қаля колсын, денішмелер, реформалар, еші яшлардан башлай, ке келеджекні, әлбетеке, яшлар әнді ойламасы керек. Бүгінде бүгін, өрметі достлар, келініз әмде қырым татар халқының келеджеге парлақ қолмасы үшін байрақларымызны әрдайым яшылар қолымызға алып оге елерлейік, өздеріміздің мақсадымызға ве сербеслігімізге яқын замаларда ерешейік. Бүгінде майысының үшінші күні көнеш күні екен. Халқара көнеш күні қайд етілі. Келініз үште саба әнді саат 7-20 дақы әнді көнеш шықты мұ? Қалбет шықты көнеш, әнді бера берлікте көнешіні қаршылап. Әлбетеке қалбілеріміз, гомуліріміз көнешілі ве нұрлы олсын ве айдын теміз. Олсын қалплеріміз. Скільки ще ми будемо зустрічати світанків разом із Гульсум в цій студії, власне, з вами? Бүгін Америка Құрама Штаттарында милли ожалар күні қайд етілді. Ще сьогодні у Польщі святкують День Конституції. День, власне, Конституція – це одна із найважливіших книжок взагалі в суспільстві, тому що там записані всі обов'язки, всі права. Все, що ви можете отримати і все, чого вам не потрібно, записане в одній книжці. Бүгінде бірабірлікте бүгін бірчоқ дәвлетлер өзінің мұстақиллік күні қайд етті екенлер. Мысалы, олар Ақсералы өнеде бүгін мұстақиллік күні ве бірлешік Африка Джумхуриетлерінде есе бүгін сербеслік күні қайд етті екен. Ве на анаяса ақында еттін, бүгінде бірабірлікте бүгін Японияда да анаяса күні қайд етілмеге башлаған майысының үшінші күнінден 1947 сенесінден башлап үрметлі достарым. Анда бүнен бағылы алтын бойлы афта деп адландыралар ве бұ себептен анда бірчоқ тедбірлер бүгін Японияда өткерілі мерасимлер өзінің анаясасының қабыл етілгені күнінден башлап білмеймінді Японияда мы балабан елан Маркезі әнді бүгіктет бірлер, әм қырмызы, мавы, сары ренклер бүгін бойлі әнді байрам екен. Так, сьогодні, власне, взагалі травень дуже багатий на події. Тобі не здається, Гульсум? Әлбет, екі бірчоқ инсанлар, бірчоқ дәвлетлер, бірчоқ халқылар үшін майы сайы менім жекенде өзінің ізіні қалдырды. Хұсусан Қырым татар халқыны егерде көз алдына алсақ, Қырым татар халқы үшін асында бар мепсімі, шу бар бүйік ізіні қалдырған еді. Әлбет, екі әнен шу бар күні бұзым тарихымызда ән кедерлі әдеселерде олып кешкен. Хұсусан май сайында білгенімізге көренді 18 майыс яваш-яваш яқынлаша, 18 майыс күні 1944 сенесі бұтын Қырым татар халқы өз ватанындан сүргін етілген еді. Бұл ақта әлбетеке даму закерелер юрс етілежек, құрметлі достлар, ве сізін диқатыңызға бізді чоқ малюматларын тағзым етежекміз ке, бұндаки чалышқан Қырым татар мені межлесі де өткерлежек тедбірлер ақында яқында малюматларыны бережек, ве белкі де Қырымда базы бір тедбірлер, акциялар өткерлежегіне не апа білежегімізге малюматларын да диқатыңызға тағзым етежекміз. Так, до речі, на цих вихідних пройшло 8-ме засідання Всесвітнього конгресу кримських татар, де були представники з 9 країн, представники діаспор та дернеків з Туреччини, Болгарії, Канади, США та інших країн. Обговорювалося такі питання, як Всесвітня кампанія «ДРВІН» – це кампанія зі збору підписів на честь усіх політв'язнів Криму. Бақта мені вже да хабарлер, де вам анда да та всетлі жалай фітмек мумкен, лякін мана сашун да ке 18 майыс күні де, мені вже музакері етілген еді, бұ ічра комитетінің топлашуында. Лякін хабарлер, де вам анда да та всетлі жалай затым видеоларының көре білежекміз. Күшті тарихларға есе кечсек, ве тарих сырасында бүгін майысын ұчы бойлы адеселерінің қалдырған 1941 сенесі Британ колониясы тарафындан Новая Зеландия, әнді
Озлеране, Кетерлген, Эда, Яне, Новая Зеландия, Британ, Колония, Нунбар, Хасма, Оларах, Бенсия, Козис, Хахбар, Сенес, Ильян, Этельген, Эда, Асланда, Британ, Император Лага, Ознам, Бинхар, Биндорт, Юздохсан, Еда, Сенес, Анден, Башлаб, Биндохуз, Юздохсан, Еда, Сенес, Кадар, 480 миллион инсаны озының территориясында, что я считаю, да, не бу инсанлар оның колониясына кірген екенлер. Тахмин етесімі, бу дүнияның 124% британ колониясының ватандашлары екенлер. Якщо честно, навіть важко уявити. Просто в одну мить Великобритания отримала такую кількість. Асында да бүкінге қадар Британия ишлеген ве озленерлерінің ишлеріні алып барытылған монархия оларық сайылмақта ве чалышмақта. Після цього сьогодні, до речі, створили компанию Pepsi. Бүгін Пепси компаниясы Америка Құрама Штаттарында, менімде затын ғалиба Америка Құрама Штаттарында Пепси компаниясы мейданға кетірілген еді. Бұл енді бірабірлікте бұл 1902 сенесі олғана десе, 2 илдан соңыра есені 1904 сенесі өрметлі достларым белі Американ кешфиятшысы Джордж Паркер бірінші кере өзінің қалемыны патентлештірілген еді ве оның қалемі мейданға келді. Құсусан бүгін қалемлер, Паркер қалемлері сатыла, оның ғалба ең палы бойлы сойы 5000 долларын тешкілеті. Тақшын етесім, бір қалем 5000 долларын тешкілеті. Ні, я навіть, власне, не можу уявити, але як добре, що він нарешті винайшов цю ручку, тому що інакше, уявляєш, досі ми зараз з тобою стоїмо такі з перами, дуже гарними, та й... Так, власне, дуже добре, що є ручки. Хайла тьмік, я сагди кільчок добру. Так. Але мені все ще не дає спокою ця Пепсі. Насправді, я знаю, що вона не дуже корисна, але вона дуже смачна. І тому я думаю, що, як і всі наші телеглядачі, я можу інколи собі її дозволити. Әлбетті ке, оларда бір-бірінен әрдайым, вона кока-коланен бір-бірінен. До речі, ти знаєш, що я винайшов фармацевт? Әлбетті ке, асында оны қайдан тап ұлғаны, асында Кока-Коланың қайдан пейда ұлғаны да әркеске малюм ұлған бір шей, психологлар, психотерапевтлер затын әвел әзелден оны анестезия олара қолыңған әділер. Бұда мирақлы бір тарих. Үште бізде тариха девам етейік, 1937 сенесі өрметлі досларам Маргарет Титчел, «Мирақлы бойле унесенный ветром» деп адландырылған романындан Пулицеров премиясына не муфақиетіні қазанған еді. 1937 сенесі майысының үшінде. А ты читала цю книгу? Білесің ма, йоқ. Мен оқымаға да етіштіра алмадым, чүнке менің асында оқу дегер китапларына оқымақ сөйін. Олсына психология ілі бағылы, сиясет ілі бағылы, ты причок дегер бойле. Просто я романларға ерді айрал бадым. Ні, просто я читала, і мені дуже сподобалось. Знаєш, це була культова книжка, та є, напевно, книжка для всіх дівчат від 15 до 20 років, яким просто... Мігаль, бувахатне кечер, але є туштурал мадочинь. Якщо це є туштурал мадом бувахне, бірки де кереджек, ти дубула розірмялоб, ти охумага башла. Це, звісно, хто що любить, просто мені здається, що вона, знаєш, для такого дуже тендітного віку, коли дівчата мріють про кохання, особливо весною. Так, так, я прочитала її весною у 16 років. Е, 16 яшында сада бір чоқ шейлерін я так, що тільки не читала. Не қадар сағлықлы олғандан шубелер біле пейда ола, ама бұ китап қатенде оқымаға лайық бір китаптыр. 1960 сенесі өрметлі достлары Европа ассоциациясының сербест алыш-веріш аңлашмасы ішке кірсетілген еді ве июлінің июль айындан башлап 1960 сенесі гумрюк кечірілме фиатлары 20%-ға ендірілген екен 1960 сенесі майысының 3-інші күні. Менімде бүгін гумрюк фиатларына бақсық, санки дерсін ендірілмеген еді. Так, я с тобой абсолютно згодна. До речі, сьогодні, у 1920, не сьогодні, власне, 3 травня 1922 року на острові Принца Едуарда, це у Канаді, жінкам нарешті надали право голосу.
Қачыншы сенесі? 1922-м. Мен 1921 сенесі бұ әнді бұрынжы жән жәнке аман-аман екүлінді әнді. Еркес өзінің мұна ғайрадан тіклеп үшлері елі башламаға башлағанлар, өзінің ғайрадан тіклеп үшлеріні. Ләкін мен шыны қайдетмек істередім, да бұндан әвел әрдайым асында Қырым татар халқының тарихында қадынларға әрдайым сөз берілген еді. Әне сөз ақы Қырымда, Қырым ханлығы дәуірінде бар еді. Вятта 1917 сенесі да милли құрылтай да кешірілген вақытта шу құрылтай делегелері сырасында қадынлар да бар еді. Әне Нұманчелі Беджихан шу құрылтайның ве Қырым дәулетінің президенті қадынларға бұйык бір диқат айырып, оларының сөз ақы олмасына бұйык бойлы істе қошқан еді затен. Так, власне, я також читала, що в історії кримських татар жінкам завжди надавалося особливе місце, і вони завжди могли право висловити свою думку. Так, ти правильно сказала, що навіть в першому курултаї, який заснував, яким президентом якого був Нұманчелі Беджихан, було... Скільки там жінок, не пам'ятаєш, було? Сайсіна хатырламам, ляпі гузель бір міғдарды бар. Әлбетті ке, еркеклер чоқ еді, олар бір қач міғдарда бар еділер, лякін кенеде бар олғанлара бұ малюмдар. Ти знаєш таку приказку, що якщо ти хочеш прийняти швидко рішення, послухайся чоловіка, а якщо ти хочеш спланувати з перспективою, то треба слухатися жінку, тому що ми одразу все прораховуємо. Мені вже ще дає пузерки, Клербунін, разу дегілдер. Лякін мен болі гузель бір қызсаны оқыған едім, ще бір... премьер-министр олсын ғалиба өз Омыр Арқадашынен соқақта кеті еді де. Әште соқақта Омыр Арқадашы әште еоларыны темізлеген бір инсанны көрген. Әште чалышқан бір еоларын темізлеген бір инсан. Ве әште айта, бұ менім да мектептен бір сыныфташым еді, онен оқыған едіқ бера-берлікті дей. Әште бұ премьер-министр де айта, мұна көресін, егер она ақиға чықса Қадашы олар едің. О, білесің, мен жауап берді? Не. Йоқ, бүгін о премьер-министр олар едің. Шынды әркесінің декат олмасы лязым, чүнкі. Мені здається, власне, на цьому прикладі можна... Қадымларының жалдайсыны мен күчіні көстерген, ләкін әлбеті ке, әр-ерде кенішлемеген менімде бұ атасылсы, ләкін кенеде ішінде бір ақиқат бар менші. Звісно, тому що також дуже багато таких, знаєш, популярних цитат у соцмережах, що за плечима сильного чоловіка приховується тендітна жінка, яка ним керує. Які він бірінші сенесі, Аня Джордж Бушна, номер архадаша Америка Хошма штатларының ендульбер ед... қадын ларының сырасына кірген режиссерларымыз фоторын көстере бұл ешімді сізлерге кебен бірінші сенесі майысының үшінде үрметті досларым Джордж Бушның Омыр Арқадашы әне қадыны Америка Хошма штатларының Эндульбер әлі қадының сырасына кірген едім на фотоны үшімді бера берлікте көреміз. Әлбетті ке дүлберлік бұл менің жүт чоқ музакер етілейдік ве мұна қашал етілейдік бір меселедір. Ләкін кенеде әркес өзін жүйе гүзелікті тасауыр әтіп та халюс әті білі. Звісно, кожна людина дуже вродлива, дуже гарна по-своєму. Головне лише просто знайти цю вроду та розгледіти її в кожному. Які він духу зонжі сенеси, сі арбій тарафтан, де він шмелер олган екен, анен учінжі майскуни, які він духу зонжі сенеси, бою Британія, яне Інгілтері танкларны енді ішлеп чықартылмасындан озны редеткен, вейінкер еткен, затен чықартылмасыны енді япмай жағыны үлян еткен еді. 2009 сенесі бұ The Mail of Unsunday деген газетада чыққан мақалеге көре бұйық Британия енді танкларыны, асында танкларының ватаны Ингілтері еді. 2009 сенесіне қадар, ләкін үшінде майысының үшінде күніне қадар, ләкін сонырадан, әне бұ күнден башылап 2009 сенесінден бұйық Британия енді танкларыны ішлеп чықартылмасы екүлінген еді. Бұйық Британия енді танк ватану олмақтан чыққан. І, на мою думку, дуже правильно зробили, тому що дуже багато зла йде, власне, від зброї, від
Ама бұл асында әлбет еке бұтын дүнияда сериаларының ішлеп чықартылмасына себепші. Да, екіленмесіне себепші олмады, ләкін менім же кенеде бір тарафтан оларының алынаджа қарары еді. 2009 сенесі. Үрметті достлар, ұмумен алғанда көргеніз кебі бойлы әдеселерінің майысының ұчы қалдырған енді. Біз дейір дайым ұз тарихымызды келінесі өгірейнейік, құсусан егерде тавсілетті же қырымдатыр қалқының тарихы елесі танышылмаға істесеніз, Вазгриннің 4 томлық «История крымских татар» деген китабына сайып ола білесіңіз, АТР телеканалының сайфесінде, ресми сайфесінде бұ ақта мәліматларына алмаға мүмкін. Біз сетті девам етіміз. Так, еще раз повторюсь, что вы можете придбати «Историю кримських татар». Це книжка в 4 томах, і вам її зможуть доставити до будь-якої точки України. Бұрыңыз кәніз Гүзел Бірлев қаны сейретейік, режиссерларыңыз тағзым еті бұл қызлар әнді чоқлап етті деп айтмаманыз үшін. Кәліңіз үрметлі достларым, әште тарихны біз әнді тарих ақында лаф етмеге башладық. Айнен тарихта бұйық із қалдырған, Виаледа бүкінге қадар адылары мейданға кетірілген ве чоқбелі олған инсанлар ақында левға. Подивимося ролик про історію відомих людей. Ее запах и стиль до сих пор не выходят с моды. Коко Шанель. Всегда модная женщина. Коко Шанель любила черный цвет и рекомендовала своим клиентам носить маленькое черное приталенное платье. К черному платью хорошо подойдет черная сумочка, элегантная черная шляпка и черные очки. Зачерненный образ был настолько распространен среди модниц 1920-х годов, что по популярности эту одежду Коко сравнивала с американской топ-моделью Форда, выпускающего с конвейера автомобили только черного цвета. Шанель часто повторяла женщинам: «До 20 лет мы имеем то лицо, которое дал нам Бог, после 30 – то, которое создаем сами, а после 50 – то, которое заслужили». Габриэль родилась в городе Сомюр, на западе Франции, в приюте для бедных. По легенде, ее отец был рыночным торговцем, мать – дочерью сельского плотника. Работники приюта дали девочке имя Габриэль в честь медсестры, помогавшей при родах. Мать умерла, когда Габриэль было 11 лет. Через 2 недели после ее смерти отец оставил Габриэль и 2 ее сестер в монастырском сиротском доме и исчез. Там девочка научилась шить. Ее настоящее имя – Габриэль Боньор Шанель. Но в истории моды прошлого столетия она вошла как Коко Шанель, ведущий французский кутюрье, создатель современной одежды. Предложенный ею стиль женской одежды и различные аксессуары стали настолько популярными, что ее единственную женщину американский журнал Time внес в список самых влиятельных людей 20 века. Заслуга Коко Шанель в том, что своими моделями она избавила женщин от тяжелой, сковывающей движения одежды 19 века – сняла с них корсет. Она омолодила женщин, сделала их подвижными и привлекательными. Ею брюки, ее юбки, блузки, свитера, жакеты были на расхват. Позднее она предложила женщинам брюки. Это была революция. У нее появилась клиентура из высшего общества. Ее модели распространялись за пределами Парижа, направились за границу. В новой одежде Коко добавила и фирменный запах, знаменитые духи «Шанель номер 5», составляющий из 80 компонентов. Это тоже оказалось революционным. До этого женские духи были моноароматами и содержали запах одного цветка. Доброго ранку ще раз всім, хто щойно до нас приєднався. Це був сюжет про Коко Шанель. Ти знаєш, також я дуже захоплювалася нею в свій час. І ця жінка надзвичайно сильна, тому що під час Другої світової війни, коли розпочалася Друга світова війна, вона закрила повністю все виробництво, всі свої фірми. І коли її племінника взяли в полон, вона була вимушена піти до німців та, власне, шпигувати задля того, аби його звільнити. Я не кажу, що це добре, але це свідчить про те, що людина настільки самовіддана та настільки хвилювалася за свою сім'ю, що
навіть сана рахунда сонда севген лера вейня халлары чун менджер шейна я пабалеки бу кенеде оларны ички дуйгаларына ве тушунжелерне фукарлерне ве оларга алган садакатыны мейданга кетирген шейлер сырасындадыр. Мен билесинби неге дикат айырдым? Анда сонда Коко Шанельнин баалыктан асында баалар эвинде оскенне анда иште өз жашлыгына башлаганын тариф эттилер ве мен да бир керем беле психолог Альфред Адлернын айткан сөздөрүнө ве онун айткан назариясына бир көз ташлап да бир кере эмин улам. Асында эксиклери олган инсанлар келечекте эксиксиз олалар деп айткан эди. Иште комплекс неполноценности делает людей полноценными деген Бойле и Барена айткан эди ве бул инсанларга асында бул муваффакиятлерге эришкен инсанларга биз бере берликте көз ташласак балалыктан эрдем комплекслери олган балаларга инсанларга көз ташласак олардын келечекте насыл муваффакиятлерге эришкенин көрөбүз. Чүнки инсан өзүнө избатламага истей. Оздын ирадесин күчүнө күчлүү болгон инсан келечекте кени мына көз термеге истей. Мен бир шей япа билем. Мени анам бабам бракса да, мен яңгыз калсам да, мана эр дайым сен саде жемне аяк кабыжы оларсын деп айтсалар да, мен кенеде максадыма эришерим. Бул албетте ки садеже ичи ве темпераменти күчлүү болгон инсанларга хас болгон шейлердир. Лакин менимче кенеде бир жеттен Альфред Адлернын бул тагдим эткен назариясында бир акыйкат бар. Звісно, я з тобою згодна, Гульсум, тому що люди, які всього досягають в своєму житті самі, вони знають ціну своєму часу, своїм друзям. Так, тобто вони, основна їх мета – довести всім, що вони можуть це зробити, і вони роблять все, щоб довести всім. Менімше, да, буде да яхшы. Не вақыт ке сен бір шейлерге чок ирішіп оламасан, бұ шейге ирішіп білмек үчін бұтын йолларыны денеп, илерлеге кетсен, маниялар, имтянлар или қаршылашсан, соңыра ирішсен, бұның қиметіні білесін. Анин қырым татар халқы чок йоллар девамдаймды сүргінліктен соңыра, ондан да да ивелже озын сербеслеге, адалетсізлікке қаршы мейданға чыққан юрсеткен еді озының милли көрешіні дава. Алида бул күнгө кадар юрсете кенеде гарптан душманын йыкмага бузмага истей, лакин менимче бул бизге берилген маниялар бул бизлеримиздин дада күчлүү болмасы үчүндүр ве келечекте биз казанылган өзүбүздүн ниетлерине менимче да кыйметке сежекмиз. Так, Украинада айнен ойло галиба. Абсолютно точно. І український народ також існував і репресії, і війн, і, власне, ти знаєш, ми дуже миролюбивий народ, але ми дуже свободолюбиві, тому хто до нас з мечем прийде, той від меча і ляже. А сонда бухта садиджі українлер дегіль, та Таджихар Дудаєв та бульдергену, де українлер гедзіхат є на нас, де блізм? Так. Тому що, власне, ми дуже спокійні. Все, що ми хотіли робити, це просто сидіти та обробляти свою землю, жити спокійно на своїй землі. Але на протязі всієї історії ми були вимушені змагатися, боротися за свою свободу, за свою територію та за право тут жити. Тому, власне, українці дуже добре розуміють кримських татар, тому що із Західної України також і виселяли, і... Сенджі мона садіджі Крим ішгалі тельген сондрада чоктану делар. Не знаю. Власне, людина, яка цікавиться історією, яка хоче знати більше, яка цікавиться народами, що її оточують, знає це завжди. І це залежить, на мою думку, від людини. Ребятки, арамызда полемика башламасы үчүн мен уже девам этмеге теклиф этем, чүнкү энди хабарларга вакыт келди, саат 7:42 кечи. Урматтуу достор, Лиданын да эвелден айтканы кеби, буратлык күндөрү девамында бүтүн дүйнө Кырым татарлар конгрессинин анда келечек ижра комитетинин топлашуу өткөрүлгөн эди. Лиданын кайд эткенине көрө, буйур. Так, на 8-му засіданні Всесвітнього комітету кримських татар оголошувалося обговорювалися такі теми, як всесвітня кампанія зі збору підписів «ДЕРВІН». Це компанія, яка бореться за права кримських татар, за звільнення політв'язнів. Потім
власне, представники з делегації з 8 країн світу. Сетем відео да корем санда байрахларда тахти метальген Туркія ден, Полонія дан, ще Романія дан, Літванія дан, хусусан Україна дан, Америка. Америка дан, да бірчок дігер девлетлерден, харам татар дернеклернін йол башчылары ве ічра комитетін азаларны тешриф буйырған еділер. Ште әлбетеке рейс Рифат Чубаров, харам татар мемлекет рейсі Рифат Чубаров шуешна алып барған, янында харам татар халқының лидері Мустафа Джемилев де бұлынған еді. Хусусан насыл меселер музакере етілген ве шу Эрвин қайда деген акция. Енді бір бүчу бір ел олажақ яқын бұ майыс айында Эрвиннің қачырылғанындан ве бұ акцияны бір ел заным джеуд керлі. Так, ти права, вже скоро буде один рік з тих пір, як зник Эрвин Ібрагімов і почалися репресії, обшуки в будинках кримських татар в Криму. Також ми знаємо про справи Хизбу Тахрір та політв'язнів. Бұлар әлбет, які Хырым Жғалінден башланғандан соңыра олмаға башлады. Ве асында келін бақайық бұтын дүния Хырым Татарлар Конгресінің насыл кечкен, анда бұрчоқ инсанлар чықыжларда болынғанлар, бұл ненде бір әберлікте анлағаныма көре бір қач мұна қашалар да пейда олды. Так, власне, виникло кілька суперечок щодо обговорюваних питань, але наскільки мені відомо, потім в кінці обговорення члени ради кримських татар дійшли згоди та обговорили всі найважливіші питання. У нас є кілька коментарів з засідання Конгресу. Це всі Лятлиджа Бахамс. Башладыңыз дей, бұл Эрвин Хайда кампаниясын. Хана, вообще, бірдане имзаварым йохым. Бір ел кечті. Сіздің оғымыз ала көстеріміз асақсын жойылған олса, сіз тәжі чалышырдыңыз, Мухримин бей. Амада сіздің оғымыз оғымға кетей, Искендерінен берабер. А бұны бабасы, Эрвин бабасы, бізден сорай. А біз яқынмыз жолға. Жаныз ағырмасын, амада оларын, Хырым татарларын, анда Хырымда отырғанларын жанлары ағырай. Önemli mevzularımızdan biri bütün dünyada 18 Mayıs sürgünlük günü nasıl kaydedilecek, nasıl faaliyetler geçirilecek onun üzerine konuşacağımız. Romanya'da, Türkiye'de, Ukrayna'da, Kırım'da ve daha başka memleketlerde 18 Mayıs günü için neler yapılacak onu konuşacağımız. Önemli mevzularımızdan biri buydu. İkinci mevzumuz uzun vakittir hazırlandığımız imza kampanyası meselesi. Bütün dünyada alıp varılacak bir imza kampanyası. İşgalden sonra Kırım Tatarlarının durumunu, orada kaçırılgan, hapislikke atılgan insanlarımızın durumunu dünyaya anlatacak, dünyadaki teşkilatlara anlatacak bir imza kampanyası. Kırım'a ve Kırım Türklerine, Kırım'da yaşayan, işgal altında yaşayan soydaşlarımıza, kardeşlerimize dikkat çekmek istiyoruz bu projeyle. Her bir hanım 10 santimetre kare ebatında bir kumaş parçası hazırlayacak ve bu kumaş parçasının sağ köşesini adının ve soyadının baş harflerini yazacak. Bulunduğu şehri ve ülkeyi yazacak. Bu Amerika, Hollanda, Polonya, Türkiye, Ukrayna hangi ülkede Kırım Türkü bir kadınımız yaşıyorsa bu parçaları bir araya getirip Kırım sınırına getirmeyi planlıyoruz. Ve basının da olmasını arzu ediyoruz bu arada. Projenin adı Dostluk Yolu Projesi. Kongrenin çalışmalarını çok verimli görüyorum. Çünkü dünyanın her yerinden Kırım Tatarları kongreye icabet ediyorlar, katılıyorlar. Ve özellikle şu anda işgal altındaki ana vatanımızı yaşadığı sorunları, oradaki Rusların hukuksuz ve haksız yere soydaşlarımızı esir almalarını, tutuklamalarını, kanunsuz yere bu acıyı paylaşıyoruz ve bunu dünya kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Kırım bir Ukrayna toprağı. Haliyle hem Ukrayna Meclisi'nde Ruslara karşı, özellikle Rusya'ya karşı bütün dünyanın, özellikle Amerika'nın, Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımları canlı tutmak lazım, diri tutmak lazım. Şunu kaydetmedik aslında.
бұл жүра комитетінің топлашуында да Қырымдан чүк мұсаферлер де тешіліп бұйырған әді, яғни Қырымдан фаалиетшілер ве ақыр ойжылар да шу топлашуында. Бұл ұндалар өзлерінің фықырлеріні айфаде еттілер, тапсетлі желбетікім дәдігер программаларымызда баға білесіңіз. Так, сьогодні буде більш розгорнутий сюжет у програмі «Новин Заман». Поки що, наскільки я була просто на цьому засіданні комітету, і представники з Туреччини заявили, що вони проведуть 18 мая мітинги у Анкарі, в Стамбулі та ще кількох містах, де найбільш в Ескішехірі, де найбільш компактно проживають кримські татари Туреччини. У США, у Нью-Йорку, на головному проспекті також пройде мітинг. І, власне, планується дуже велика кількість людей, тому що завдяки міжнародній активності Меджлісу та української влади про кримських татар тепер знає весь світ. Әлбетіке, бұл ақта да тавсиятлы жа малюматларымыздың тақзиметі жекміз. Үште, бұл чертшеведе мен да бір қач қаберіна сізінде қатыңызға тақзиметмек істередім. Кейсербез ве информацион сайтларға көз ташыласаңыз, олар сұрасында 15 минут сербез ве тазе қаберлерле таныш ола білесіңіз. Яқын заманларда, үште, бір ел әйелсі қачырылған Эрвин Ибрагимовның 26 февраль күні 2014 сенесі Қырымның юқары шурасы. Анында өткерілген митингді іштірак еткені видеосы тақзим етілген еді. Бұ ақта активистлер өзлерінің YouTube сайфесінде ерлештірілділер ве бұ ақта видеоны да тақзим еттілер. Бір әберлікте бақмаға имкеніміз бар. Әгірмі 6 февраль 2014 сене. Менімде әрбір қырым татары үшін белі олған бір сандар, бе менімде бізіне сейреткен әрбіріміз үшін анда барған едік. Затен Эрвин Ибрагимов де өзінің еріні алған еді. Кешімді бұ ақта музыкерлер юрсетілі, бе оның ғайып олғандан бір ел толды. Жүра комитетінің азасы еді, бе шымды да бұ ақта дада фальджи олмалары үшін бұтын дүния Қырым татарлар конгресінің вице-президенті Ленур Ислямов еркесіні чағырды. Так, мені здається, що ця дата 26 лютого запам'ятається і українцям, тому що саме в цей день українці і кримські татари вийшли за відстояти свою територію під Верховну Раду Криму. Україна на Бердемлігі і Чунди? Так, задля територіальної цілісності України. І, звісно, і кримські татари тоді дуже голосно заявили про себе, про свою політичну позицію, за що зараз їх дуже цінує Україна, але, на жаль, вони зазнають репресії у Криму. Әлбетіке, Русия тарафындан репрессиялар девам етті. Бүненде бір әберлікте Қырым татар халқының екені темсілі органы Қырым татар милли мәжлісі де қапатылған, яғни ясақ етілген еді Русия территорияларында, құсусан Қырымда. Іште шумыны себетілі Қырым татар милли мәжлісі Бірлешік Милетлер Тешкелятының мақкемесіне шикаетте болынған еділері шикаетіні қабыл өткен шу мақкеме Русия Федерациясына милли мәжлісіні ясақлардан чықартылмасы үшін талапларда болынған еді. Шымды есе Русия Федерациясының тұшышлер назерлігі бұны инкар әте айтқанларына көре Бірлешік Милетлер Тешкелятының мақкемесі бойлы бір теклифте, яғни талапта болынмаған еді. Бұ ақта хабер. Так, але я навіть не знаю, наскільки Росія вправі не визнавати рішення Гаазького суду ООН. Тому я сподіваюся, що дуже швидко роботу Меджлісу в Криму дозволять і виборчий орган кримських татар знову функціонуватиме заради свого народу. Русія Федерація тұшышлер назерлігінде месаж язғанлар айтқанларына көре бойлі язалар.
Таким образом, создается впечатление, что украинские официальные лица теперь не автомате зачитывают текстовки, подготовленные задолго до вынесения решения международным судом, без какого-либо учета того, что на самом деле постановил суд. Призываем их найти время и все же внимательно ознакомиться с текстом соответствующего решения. В тексте решения о временных мерах отсутствуют какие-либо формулировки о репрессиях, гонениях со стороны России в отношении проживающих в Крыму крымских татар украинцев. Вопреки утверждениям украинской стороны, в решении Международного суда нет требований к Российской Федерации отменить запрет мечтиса крымско-татарского народа. Мында сонда 15 минут бу хаберны тахдим этмезден эвель бойле язган. Предлагаем выдержку из официального комментария МИД РФ. Ве айтханларына коре асында шумахкем налган карарга коре. Мында ич бір талаплар йоқыды, екен Украина сиясетшілері оқымаға білмей екенлер. Бойле мантықсыз шейлер Руси Федерациясының тұшлерін әзірлігі тарафындан хабер берілмекте. Ну, але в свою чергу МИД Украины в свою очередь обязался направить в РФ официальное требование по выполнению данного решения суда ООН. Бірлешік Милетлер Ташкелятының кележек форумында есе урметті досларым, аслы халқылар ве қырым татарларға қаршы Русия тарафындан япылған репрессиялар аққында форум өткерілген еді. Бұ форумда Қырым Татар Милли Мәжлис азасы Гаяна Юкселді іштырак етте ве о бұ ақта бойлы білдірген. В своем выступлении Гаяна Юксель рассказала о репрессиях против крымских татар в оккупированном России Крыму и политических заключенных крымских татарах Руслане Зейтуллаеве, Ахтеме Чайгозе, а также о фигурантах дела Хизбут-Тахрир. Бойле видеода мында тақдим етілген режиссерларымыз көстеріп олажақ ма? Герде олсалар да біраз тафсиятлы жөве біраз кетче көстерерміз. Гайна Юксейлесе бойле айтхан. Вторая неделя работы форума не менее насыщенная. Она началась с доклада специального докладчика по вопросам коренных народов. Во второй части заседания, открытый для выступлений, говорила о ситуации в Крыму. Тема заседания – диалог со специальным докладчиком в свете поддержки тех, кто оказывает помощь представителям коренных народов в борьбе за их права. Халхара тешкелетларында ве халхара аренасында харамтатар фалия челера мили межлиса заларам озның сиясетін алып барап, кенеде харамтатарларға япылған репрессиялар, ақсыздықлар ақында дайми шекелде тариф етмеге демам етелер. Так, але є й гарні новини. Власне, усіх кримчан запрошують відсвяткувати свято Хедерлес у Херсоні, у Херсонській області. Як повідомляє сайт 15 хвилин, в Ніческом районе Херсонской области в субботу 6 мая планируют отметить праздник Хедерлес. Крымских татар приглашают отметить его на материковой Украине. Огромнейшее мероприятие будет проходить в селе Счастливцево, прямо в новом детском парке, который пройдут детские мероприятия, будет и плов, и шурпа, и мне здається, власне, жодне кримсько-татарське свято не обходиться без смачної їжі, без веселих танців та... Білесім асында Хыдырлес байрама Хырым Ижғал Этілмез Зенавел чух бұйык ве танданылы шекелде қайды тілі еді. Лекен 2014 сенесі Хырым Татары халқының лидері Мустафа Джемилевна Хырымға еліламағанлары себебінден айнен 3 майыс күн орметлі досларым. Айнен шүкін 2014 сенесі біз тарихта бұны қайды етмедік, лекен бұны менімде қайды етмек чух мұйымдар. 3 майыс күні 2014 сенесі Хырым мемури сыңырында, Хырым сыңырында бұйык акция кечірілген еді. Ташлар Хырым Татар халқының лидері Мустафа Джемилевны қаршыламақ үшін сыңырға шыққан еділер. Анда 1000-ден 2000-ден зияде ватандашларына шыққан Мустафа Джемилевны қаршыламаға үшін. Лекен ижғалчылар Хырым Татар халқының лидеріні Қырымға керсетмеділер, йолламадылар. Ве атта бұл митингте іштірак еткен бірчоқ ватандашларымызға штраф, яғни пара жазасы язған екенлер ве бұл жазаны төлемеге оларына мәжбүр еткен еділер. Бұл санны да ұмытпайық. Ве шу себепле да 2014 сенесі Хыдырлес байрамының өткерілмесі сында ляху етілген еді бұл байрам. Ве бұндан соңра ижғалчылар тәклиф еткен, Қырымда тәклиф еткен ешбір Хыдырлес байрамына бойсынмаған, өзіні йықмаған ватандашларымыз бармадылар. Шу себеп іле Қырым Татар Милли Мәжлисі де бөйіктен-бөйік тәшәккүрлерін білдірді. Ве бұл сене бұл уақытта анен бойлы әрекетлерін жасауға шақыра. Так, але ти знаєш, Ульцю, на таких акціях і на таких святах, коли весь народ збирається разом, просто для мене це приклад єдності.
КМГР Бездягиль. І, власне, це дійсно приклад народу, який стоїть за себе, за свої права та за своїх співвітчизників. Әлбетті ке, менімде Херсон вілетінде әпілажақ бұл тедбірлерге бір дзихат айырмақ керек. Кечкен сене 18 майыз көні де Геническ районында кечірілген еді. Анда да ватандашларымыз тешлеу бұрғанлар ке, Қырымда ижғалжелер тарафындан тешкелеткен ішбір байрам, ішбір тедбірге бұзым ватандашларымыз қошылмамақтадыр. Девам етек мирақлы хабарларға. Олар сырасында мына шуны қайт етмек керек. Енді майыс айы ве ижғалжелер шу язға азырлықларыны санки япалары. Мында есе бір чоқ экспертлер ве тетқығатшыларының білдіргеніне көре. Әште туристик сезон майыс айында пек яман екен. Бақта Андрей Клименко білдірген озының фейсбук сайфесінде язған. 1 мая и 1 декада всегда были важной реперной точкой, по которой всегда давали прогнозы относительно того, сколько людей приедет. Во-первых, это официальное открытие сезона. Это первые длинные выходные после долгой зимы. Люди соскучились по морю, по солнцу. Ранее были дополнительные поезда, авиарейсы. Ехало очень много людей с материковой части Украины на машинах. Туристический бизнес приценивался. И, конечно, визуально было всегда все понятно. И всегда строились прогнозы, каким будет туристический сезон. Как правило, прогнозы были правильные. Если в мае люди приехали, если не возникло каких-то скандалов, если цены выставлены оптимально, то люди приедут еще и еще. На сегодняшний день можно сказать, что ситуация грустная. Это ожидаемо. Сейчас посмотреть веб-камеры в Стамбуле, в Анталии, мы увидим то огромное количество русских туристов из тех, которые не поехали в Крым. По 1 мая прогноз на туристический сезон в Крыму пессимистичный. Дебальдерген Андрей Клименко, Орметле Дослар, Ве Айтханна Коре, что я май сайна бақып, язным насыл ажағына, яз мевсамнын, яз сезонны насыл олажағына олар тетхаты екенлер, май сайна бақсақ, язным де раз оле пессимістику лажерна хабірдар етелер. Так, але я як тільки приїхала до Криму, я вже з вересня знала про те, що всі кримські татари, або майже всі кримські татари, готуються до сезону. Власне, дуже відповідальний та важливий час для усіх жителів півострова. Але якщо прогнози не втішні, то це дуже засмучує наших співвітчизників і кримських татар. Але сподіваюся, що все буде добре і літо пройде у кримських татар. Асындах Украинанын сыңыр хызметлері білдіргеніне көре, бірінші майысқа Украинадан чоқ ватандашлар бармағанлар ке, Қырым ижғал етілген себебінде Украина ватандашларының бұйық қысымы бармамаға қарар берген. Бұақта Крым Реалия сайты білдіре айтқанларына көре. Накануне на админграница была отмечено скопление транспортных средств и очереди пешеходов. Рибаченко назвал это несущественным увеличением потока. На выход к оккупированной территории поток увеличился несущественно на 10%. Дебальдергенлер. Кели дебаргалнар олган. Лякин чох олмаган. Так, а я все ж таки до гарних новин. В рамках конкурсу «Євровідіння 2017» в Києві пройдуть Дні Крима. Тобто організатори пісенного конкурсу «Євробачення» 6 та 7 травня проведуть Дні Криму, де покажуть культуру кримських татар, їх традиції, їх страви. Та, власне, познайомлять гостей України з таким чудовим народом та його культурою. А сонда Євровідіння на фіналу качинчі санула жахиди. Яңлыш масам 13 травня буде фінал Євробачення. Ярындан башлап, 4 майдан башлап, енді фан-клублар ерлері ачыла ғаліба, веркес үшін мұна. Затен Хрещатик толу. Кетесін асында Хрещатик соқағында, сан кедерсін Украинада дегілді, Стамбулда кетесін ұрметтіңіз. Дійсно, зараз весь центр Києва просто заповнений людьми, вже заповнений гостями, і по території всього Києва розкидані, якщо не помиляюсь, 7 або 10 фан-зон, в яких забезпечили комфортне перебування для українців та гостей з-за кордону. Там будуть великі екрани, там будуть музиканти, і всі можуть дуже комфортно розмістившись дивитися за Євробаченням.
Что более хаверлерде, келе, киевден, урметли досларам. Мен себраз Крымга кайтсам, Крымнын чух мукемель шеары Ялтадан бойле хабер. Айтханларына коре, фейсбук сайф СНД, Илана Дорошенко бульдере. Последнее время жители города Ялта стали замечать, что на улицах и во дворах начали пропадать многолетние веерные пальмы. Через некоторое время по странному стечению обстоятельств, видимо, никаких не связанных между собой событий, веерные пальмы стали появляться на клумбах. Набережной в виде меценатских подарков от каких-то депутатов, всю жизнь состоявших в партии регионов, но мечтавших служить в Единой России, от мэра Ялты, за которого никто из жителей города не голосовал. Что Ялта, она ну, мэра, а пальмы, чем более шейлер. Я по видео на блебах магаем кяна мазвар, режиссер Армастар Дмитрий. Либо техник проблемер нет и ДСНД, костерок ола маймас. Дуже дивно тобі не здається, ось якось так раз, і пальми, то є, то нема. Гайфул долар, я допідав долар. Мені особливо сподобалася фраза ж про те, що від мера міста, якого ніхто не обирав. Чух мирахлы, я там дошла, мы с Базнем Багла, на сайте, на старе фето, на чух мирахлы, бармалю матлар. Девам и все, когда...